Аллах джумнелермизден разы олсын, сайгылы джемант, джумнелермизден узерлермизден Раббимизден мерхаметы, рахметы, селаметы олсын. Инде эллермизден ачып, Раббимизден дуа тилекчектен огне, бир эки созум бар еді, ште, бир эки созумде, биринчиден, бу арсланларымыз аккындадыр. Бүгүнкү күнде адалетсизлик эле бизге каршы чыккан ве біздің ең гүзел, жесүрет жүрегі олған, күчілі, иман байлығы, ең гүзел ахлақлы олған арсланларымыздың жемаат арасындан іште озын хабсханелеріне сақлаған имансызларын қаршылығы бізлер үчін тек иманларымыздың қабелештірген әрекетлерідір. Ве балларымыз аккында іште біріншіден коранталарына ве мутлақ ана бабаларына чоқтан чоқ тешеккүрлер білдіреміз. Аллах разы олсын. Бағын, біз ғұрурланамыз олар іле. Амма сізлер, иншалла, бұ дүниада да ғұрурлық көресіз, чүнкі сізлерге келген адамлар, сіз балларыңыз аккында тек гүзел сөзлер айта. Тек на қадар гүзел, ахляклы, бізлер үчін бір орнек олған балар олғанын білдіресізлерге. Амма бақын, бұ дүниада да, ве Аллахын огінде ахиретте, иншалла, сізлер бұ ғұрурлықта олажас, Аллах насып етсе. Мутлақа, не үчін дегенде, бұ біріншіден күчтір. Балаң сенден гүзел олғанын көрмек. Сенден зияде Алла жолында әрекет еткенін білмек ве Аллаға яқынлаштырачақ әрекетте дайыма бұлынғанын білсең, бүгінгі күнде біздің балаларымызға қарсы шыққан бұл қиыншылықтар білеміз ке олардың дәрежелерін көтере, жүкселтіре Аллах о күнде. Чүнки адам бұл дүниеде мұтлақ сынаудан кечежек. Насыл сынау олған бір Аллах біле, біз білмейік. Амма бүгінгі күнде біздерге Аллах тәлі боле бір сынау индірді, да? Мұтлақы, іште арсланларымызың қоранталарына бұл сынау келді. Емде қалқымызға, үмметімізге лафы йоқ, амма бұл қоранталарға келді. Бұл қоранталарға айтажақ созым, бұл Аллах тарафындан сізлер үчін бүйік бір дәрежедір, иншалла. Бүйік бір дәреже біріншіден. Біз белі екбекім, бұл бізлер үчін бойлай-бойлай, фелан-фулан, амма, жәннет бақчелері еңгіл елінен қазанылмай. Пейғамбер саллаллаһу алейхи ва саллям бұйыра, бір адам өзіне байлық топламақ үчін әрекет етсе де, белімесің ки, жәннет бақчелерін қазанмаға істеген инсан да әрекет етмейжек, бір сықындыда болынмайжақ. Мұтлақа бір сықынты келеджек. Оның үшін жәннетте де дәрежелер бар. Әркез бір дәрежеде олмайжақ. Аллах тәлі сізлерге ве жүмнелермізге иншалла бұ дәрежелерін қазанмай насып етсін. Әнде бұ арсланлар бізге орнек олған арсланлар. Аллах тәлі разы олсын сізге чоқтан чоқ сақ ол дейім ана бабаларыңыз. Аллах сіздерден разы олсын біздерің жемаатымызға ойле инсанлар бергеніңіз үшін Раббымызге соңсыз шүкірлер олсын. Ве Аллах субханаху ва тааля тез заманда қысмет етсін. Біздің жүмне балларымыз иншалла біздерге қошылажақ. Мына чоқ сөздер айтылды. Иншалла көз айдын қавелер, иілік топлашулар, іште мерасымдер кечежектір. Бұл мұтлақтыр. Амма сабыр етейік. Ве сабыр іле әрекетімізін девам етейік. Чүнкі тек сабыр етіп әрекетімізін тоқтатсақ, бұ яңныш олар. Әрекетімізін етіп сабырсыз олсақ, бұ да яңныш олар. Үншін бұ сабыр іле Аллахың әміріне лайық олған, біздің яптыға әрекетлерімізге файда кетірейжек әрекетте дайыма бұлынмай Аллах тәлі насып елесін. Иншалла. Аллах тәлі дуаларымыздың жевапсыз қалдырмасын ве бұ мұбарек күнде іште бойлы гүзел и
эң пайдалы топлумын иншалла дуа эле битиречебиз. Алла субханаху ва тааля разы болсун ве этежек дуаларыбызды кабыл эйлесин. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббил аалямин. Вассалату вассаламу аля сайидил мурсалин Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Я раббил аалямин. Саңа соңсыз шүкірлер олсын, Раббым. Бізлерін яраттықтан сонра, бізлерін исламға гоңылдерімізін иман еле толдырдың. Ве бұ дүнияда сенің диніңі, біліп сенің диніңі көре омыр кечірмей насып еткенің үчін саңа соңсыз шүкірлер олсын, Раббым. Аллахым, я Раббым. Бізлерін гоңылдерімізін имандан айырма, сабырдан айырма, тақуа сахиблері олып сенің индірген қануларыңа көре бой сыңып пейғамбер саллаллаху алейхи вассаламын сүннетіне көре әрекет еткенлерден олмай насып әйлі. Аллахым, я Раббым, сен біздің йоқтан бар еттің, бізлер үчін не яқшы, не яман олдығыны сен білерсін. Бізлерге дайыма хайыр қысмет әйлі, я Раббіл әлемін, бізлерге яман олайжақтан озың узақлаштыр, я Раббіл әлемін. Аллахым, я Раббым, сен бізлерін яраттықтан сонра, бізлерін гоңылдерімізде, юреклерімізде не олдығыны білерсін. Тілдерімізде олмайып, гоңылдерімізде сақлы олған дуаларымызын білерсін. Аллахым, қабул әйлі. Әллерімізін айтыштық, саңа дуа етеміз. Ве айыр-айыр мұсылманларын насыл дуалары гоңылдерінде олса, оны қабул әйлі, я Раббіл әлемін. Аллахым, я Раббым, бұ дүнияны терк етіп кеткен кечімішлерімізін ұнытмайып, онларын рухлары үчін сенден ахирет ратлығы тілекли қабул әйлі, я Рабби. Аллахым, я Раббым, сенің оғыңде сафлар тұрып, жевап бердігі заман севгелі вен айыл құлларың араларында олмасына насып әйлі, я Раббіл әлемін. Аллахым, я Раббым, бұ дүнияда олған жүмнелерімізге, мұсылманларға хайыр қысмет әйлі, бірлік насып әйлі, бераберлік насып әйлі. Аллахым, я Раббым, бізлерін ярдымсыз қалдырма, Аллахым, я Раббым, бізлерге дайыма ярдымжы ол, чүнкі тек сенден ярдым беклейік, тек саңа әйлерімізін ашып дуа етіп ярдым тілеклейік. Аллахым, я Раббым, бізлерге ярдым әйлі. Аллахым, я Раббым, яптыға рекетлерімізін соңын жүмнелеріміз үшін хайыр әйлі, я Рабби. Аллахым, я Раббым, саулық селәметлі қысмет әйлі. Бахт част насып әйлі, я Раббіл әлемін. Бізлерден соң кележек несілдерімізге бізлерден гүзел, бізлерден иманлы, бізлерден хайыр әрекеті чоқ олған мұсылманлар олмасына қысмет әйлі, я Раббіл әлемін. Аллахым, я Раббым. Аллахым, я Раббым, дуаларымызын қабыл әйлі. Я Раббіл әлемін, саңа соңсыз шүкірлер олсын. Ве сенден тілеклейім, я Рабби, бүгінгі күнде хапсханелерде адалетсізлік түбінде қалып қапалы олғанларға тез заман қоранталарына қауышмайы насып әйлі, я Рабби. Ағыралда қалып ашсу олмаған софраларын донат, я Раббіл әлемін. Имансызларын зүлімін түбінде қалған мұсылманларға тез заман о зүлімден құтылмайы қысмет әйлі, я Рабби. Thank you.